Сабырлы адам үш нығметке жетеді екен, құрметті момындар. Ол Алла Тағаланың жарылқауына, рахметі және хидаятына жетеді екен. Алла Тағала қасиетті Құранда айтады: "Обашшири сабирина аллазина иза асабатхум мусибатун қалу инна лиллахи ва инна илейхи ражиун. Улаика алейхим салаватун мин раббихим ва рахматун ва улаика хумул мухтадин." Сабыр етушілерді қуандыр дейді Раббымыз Алла. Қашан оларға бір қайғы жетсе, олар шын мәнінде біз Алла Тағалаға тәнбіз, әрі оған қайтарыламыз дейді. Міне соларға Раббыларынан жарылқау әрі рахмет бар, және солар тура жолда дейді. Қараңызшы, құрметті момындар, бұл жерде Алла Тағала айтып отыр, сабыр етушілерді қуандыр дейді. Қашан оларға бір қайғы жетсе, олар шын мәнінде біз Алланыкіміз, Аллаға қайтамыз деп айтады дейді. Егер кімде кім осылай сабыр етіп шүкіршілік етсе, оларға Раббыларының жарылқауы әрі рахметі болады. Әнекі солар тура жолда деді.